Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Наурыз мерекесі қарсаңында еліміздің бірқатар азаматтарын мемлекеттік наградалармен марапаттады. Еңбегі еленіп, құрметке бөленгендер сапында әулеталық азаматтар да бар. Айрықша ерекшелік белгісі алтын жұлдыз тапсырылсын. Жақанов Илья, жазушы. Қазақстанның еңбек ері атағы еліміздің денсаулық сақтау саласын дамытуға қосқан үлесі мен аса үздік жетістіктері үшін Қазақ тағамтану академиясының президенті Төрегелді Шармановқа берілді. Сондай-ақ Жамбыл облысы Сарысу ауданының тумасы жерлесіміз жазушы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері өнер зерттеушісі Илья Жақанов та Қазақстанның еңбек ері наградасымен марапатталды. Илья Жақановтың әндері әсіресе жастар арасында кеңінен танымал. Ол Алматы кешінде, Асылым, Жайлаукөл кештері секілді әндердің авторы. Өзіңіз айтқандай ұлыстың ұлы күнінде кешегі қаңтар трагедиясынан кейін дүниенің мына жайнап тұрған сәулелі күнінде шуақты сәтінде осыншама қазақтың бүкіл Қазақстанда еңбек етіп жүрген керемет жақсы игі жүректі адамдардың үлкен соның құрметін жасап жатсыздар, марапаттап жатсыздар. Аздық емді еңбегімізді елеген ескеріп, осыншама құрмет көрсетудің өзі біз үшін әрине үлкен бақыт. Бұдан бөлек құрмет орденіне Тараз қалалық көппейінді ауруханасының бөлім меңгерушісі Ернар Еділбаев пен академик Жамбыл облыстық мәслихатының депутаты Ерболат Сауырқов та ие болды. Ерболат Байзағұлы еліміздегі білім саласында қызмет етумен қатар қоғамның дамуына да белсенді үлес қосып жүрген азамат. Телеарнадағы түрлі бағдарламаларға да қатысып азаматтық пікір білдіріп келеді. Адал болу, қоғамға әділетті болу, қызметте, жұмыста принципшіл болу, және кез келген шараға, кез келген оқиғаға байыппен, талдаумен келіп, асықпай қорытынды шығару. Айта кетейік, мемлекеттік награда алғандардың қатарында өндіріс денсаулық сақтау салаларының қызметкерлері, бизнес өкілдері, мәдениет және ғылым қайраткерлері, спортшылар мен еріктілер де бар. Келбет Шәмші, Жамбыл Ньюс.